Алло, Мери, қайдасың? Үй жақта не болып қалды? Анеля қайда, барсам жоқ қой? Сен онымен қош айтыстың ба? Я, әрең дегенде көз майымыз ағызып тұрып қош айтыстық қой. Неге қазір ол жоқ? Енді бір кезде адам толғасын жүріп кетті да. Мен үлгере алмай қалдым ба не сонда? Солай болып тұр. Мәссаған. Айтпақшы, маған неге хабарласып тұрсың? Ана қызыңа барып хабарлассаңшы. Енді сол сенің қызың ғой. Ой, сен бастамашы, Мерей. Сен ғой осының барлығын ұйымдастырып жүрген. Ол менің қызым емес. Мен саған барлық ситуацияны түсіндіріп берейінші. Жоқ, керек емес, уақытым жоқ. Хоть сен мені тыңдашы. Мен алдамайтынымды білесің ғой. Жақсы, үй жаққа кел. Жақсы, қазір барамын. Жақсы. Ал баста әңгімеңді. Не деп ақталасын? Айт. Не болды саған, Мерей? Келе салысымен жағымнан алып, бірінші қалың қалай, не жағдай деп сұрамайсың ба? Қойшы, не жағдай болу керек еді? Айтсаншы енді тоқетеріңді. Қысқасы, Мерей, сен мен дұрыстап түсінбедің. Түсіндірейінші мен саған. Манағы қыз менің қызым емес. Енді кімін? Әпкем ба, қарындасың ба, немесе туысқаным ба? Ой, қойшы, сен де ондай емес деп айтып тұрмын ғой. Тыңдасаңшы. Қысқасы, мен өзімнің шаруаларыммен қала жақта жүргенмін. Дәл сол сәтте сол қызды қағып кеттім. Қолындағы бүкіл заттарын лақтырып жібердім далаға. Сосын ол қыз маған ренжіп айқайлап тастады. Мен оның көңілін көтеру үшін жаңа сол жерде тұрған гүл сататын жерге кіріп гүл алып бердім. Солай ол өзін таныстырды, мен де таныстырдым, солай тұрдық. Сол сәтте сен бізді көріп қалып басқаша түсініп қалғансың ғой. Қойшы, Тима, өтірігіңді неге айтып тұрсың маған? Шілей бола кинодағыдай қақтығысып өтіп қалмаған шығарсыңдар енді. Явно сен оны бір әлеуметтік желімен бе танысқансың онымен. Айтып жатырмын ғой, онда ештеңе болған жоқ деймін. Не сенбейсіңдер осы маған? Шын айтамын. Сол қыздың номерін алып қалмағанымды қараш. Егер сол қызды көріп жатсам, міндетті түрде ескертемін. Маған сенші. Шын айтамын, мен Анеляны да сені де алдағым келмейді. Екеуің де маған қымбатсыңдар. Мен Анеляға қашан өйтіп жасадым, ондай опасыздық жасамаймын мен Анеляға. Шын айтамын, мен Анелядан басқа ешкімді жақсы көрмеймін, жақсы көрген де емеспін. Ол қыз маған ұнамайды. Жай ғана мен гүл беруге тырыстым. Ол қыз мен талғамдағы қыз емес қой, не айтып кеттің? Просто енді ренжітіп алғаным үшін, жай ғана көңілін көтеру үшін сыйластықпен гүл алып бердім. Болды, басқа ештеңе жоқ. Шын айтып тұрсың ба? Мен саған сенейін бе? Әрине сен сенбеген нес? Шын айтып тұрмын ғой. Ойдан құрастыру болмаған шығармын енді. Жақсы, сенейін. Бірақ жақсы, мен сенгенмен не өзгереді? Бірақ Анеляға оны қалай айтамыз? Ол уже кетіп қалды ғой ауылына. Соны енді айтып отырмын ғой, маған да бері Анеляға барып түсіндірейік. Қалай түсіндіреміз? Ауылға бармайды шығармыз? Сен енді жақын құрбың ғой. Мен соқсам ұстамайды. Телефонға соқ, кері қайтшы деп айт. Мына жақта Тима маған түсіндіріп жатыр деп не болған барлығын айтсаншы енді. Ой, сен деп жатым, телет жібердің ғой. Жоқ, кері қайта қоймас. Кішкене ойланып көрейік, сосын көрер. Қазір түн ғой, кім қайтады дейсің? Жақсы. Онда өзім хабарын айтарсың, мен не жаққа қарай кеттім. Рахмет шақырғаныңа. Кеттім бе? Жақсы, онда Тима. Көріскеніме қуаныштымын. Бір хабар болса, мен саған міндетті түрде ескертемін. Жақсы, сол бол. Шынымен де онда мені алдамаған шығар. Сеніп көрейін, Тима жақсы жігіт қой. Отырып жалығып кеттім ғой. Ұйықтап алу керек. Кешіріңіздер, жататын жер қай жақта екен? Мынаның аэропорттары, ұшақтары қызық қой тіпті. Ұшақ деген тігінен орналасып, сол жер отыратын ұйықтайтын жері бір емес пе? Мына жақта түсінбей қойды. Мыналар да бітті тырылды. Мерей не істеп жатыр екен? Өзін біраз көрмеп едім, сағынып кеттім. Ау, я Мерей. Күтіп отырайым сені хабарласам екен деп. Я, қалайсың?
иә, тамамын ішіп алдым, барлығы жақсы. Ұшаққа бірінші рет отырғасын ба, кішкене қорқады екенсің басында. Аха, не болды? Немене? Кім келді дейсің? Тима? Ол онда не істеп жүр? Сенбей шақырған? Мерей, сен не бүлдірдің? Неге оны шақырып жүрсің? Жоқ, тыңдағым келмейді, айтсаншы енді. Я, тағы да не деді, ақталды ма? Оның өтірігіне сенбей, Мерей, ол өтірік айта береді. Саған да бір өтірігін тамысып кеткен шығар. Немене? Таза киноский сериал болыпты ғой. Қайдағы құлатып алып анамына гүл бердім деп тұр. Өтірікті айтпасыншы, біліп тұрмын өтірік айтып тұрғанын. Жоқ, Мерей, мен оны кешірмеймін. Маған опасыздық жасаған өзің көрдің. Мен қалай оны жай барақат кешіре саламын? Мен орында болсаң, сен де кешірмейтін едің. Жоқ, Анеля, тыңдашы. Кешіріп көрші, өтініш. Мен де басында сенбегенмін, ой өтірік айтып тұрған шығар деп. Бірақ кейін сөздерін аңғарсам, шын айтып тұрған секілді. Түрі өтірік айтып тұрған адамға ұқсамайды. Білесің ғой, мен кімнің өтірік айтып тұрған, кімнің шындық айтып тұрған байқап қоятынымды. Шын айтамын, ол шындығын айтып тұр. Жай сол қызды ренжітіп болмау үшін гүл алып берген ғой. Сол кішкене енді аты кім деп сөйтіп сұрастырып не істеген. Болды, басқа ештеңе болмаған. Ол сені әлі де шын жақсы көреді. Өтініш, Анеля, кері қайтшы бізге, оралшы. Ол сені өте қатты жақсы көреді. Екеуін бақытты жылбейтіндер ғой. Қайтшы, өтініш. Білмеймін, Мерей. Өтірік айтып тұрма, шын айтып тұрма, бәрібір де ол қызға деген ниеті түсу болмаған ғой. Қойшыны не айтып кеттің, Анеля? Қайтшы, біз сені сағындық. Білмеймін, ойланып көруім керек. Жақсы, я жақсы. Хабарласармын. Ой, не болып кетті өзі? Қалайын бекен, немесе тағы да қыздарға көшем екен. Бұл жобада не белгілі сонда? Кешір, қасыңа отырсам бола ма? Иә, әрине. Отыра бер. Танысып қояйық. Есімім Зухра. Сенің атың кім? Менің атым Анеля. Танысқаныма қуаныштымын. Мен де. Не болды, көңіл күйің жоқ секілді ғой? Жоқ, барлығы дұрыс, рахмет. Айтсаншы, мені жасырма. Мен барлығын біліп алып, сен туралы ақпаратты біреуге жай жібермеймін ғой. Айт. Танымайтын адамға қалай ішіндегі сырды бөлісемін? Жоқ, айта бер, не болып қалды? Ауылыма кетіп бара жатырмын. Неге? Не себеп? Мен жігітіммен айырылысып кеттім. Жігіттің аты кім? Тима. Қандай жігіт еді? Тима өте әдемі, байсалды, көрікті жігіт. Мен үшін еш нәрсені аямайтын. Ал қазір барлығы өзгерді. Айырылысуларыңа не себеп болды? Қарсы болмасаң. Менің көзіме шөп салды. Оған дәлелің бар ма? Құрбым екеуін фотоға түсіріп алған. Шынымен де саған қызым деп айтты ма? Жоқ, ақталып жүр. Жай ғана біз екеуміз сол жерден кездесіп қалдық. Ол адамды итеріп кеттім деді ме? Сондай бір өтіріктерін айтып бергені бар. Қайдан білесің, мүмкін ол шындығын айтып тұрған шығар. Құрбым да солай айтады. Бірақ мен оған сенбеймін. Егер сен жігітіңе сенбесең, онда сен жігітіне деген сенің сенімділігін аз. Сөйтіп жүре берсең, сен онда кімге сенесің? Бірінші анық қанына жетіп ал. Болмаған нәрсені болды деп айту дұрыс емес қой. Егер сен оны шынайы жақсы көрсең, бір мүмкіндік бер. Сен. Білмеймін. Шын айтып тұрма, өтірік айтып тұрма. Бірақ іштей сенгім келеді, бірақ білмеймін. Ойлану керек. Осылай ойланып отыра берсең, бір күні ауылында отырасың ғой.
Шын айтамын, мен айтқанын тыңда. Жігітің сені жақсы көретін секілді. Өзің айтып тұрсың ғой, мен үшін барлығын аямайды деп. Бір мүмкіндік беріп көрсенші. Әлі де ойлан. Жақсы, мен кеттім. Тамақ ішейін. Жақсы, рахмет. Жақсы. Мына қыз не деп кетті маған? Психолог па, мотиватор емес пе екен? Білмеймін, ойлануым керек. Жоқ, бұлай болмайды. Бұрынғы кездерімізді көріп сағынып кеттім өзін. Жоқ, қайтуым керек. Қазір хабарласайын. Алло, Мерей, мен Тиманы кешірдім. Сендерге қайта ораламын. Шын айтып тұрсың ба, Анеля? Иә, мен сендер ұмыта алмайды екенмін. Сендер маған ыстықсыңдар, мені жақынымсыңдар. Мен қазір сендерге кері ораламын. 2-3 сағатта болып қалуым әбден мүмкін. Мәссаған. Иә, әрине тез кел, дастархан жайып сені күтіп отырамыз. Жақсы. Жақсы. Сізге көп рахмет. Не үшін? Сіз маған көп мотивация бердіңіз. Сіздің сөздеріңіз арқылы мен жігітіме қайта оралатын болдым. Шын айтып тұрсыз ба? Бұл керемет қой. Иә, дұрыс. Жігітіңізбен татуласыңыз. Бірақ рет ұрыстым деп барлығын қоя салу дұрыс емес қой? Иә, дұрыс айтасыз. Мен өз қателігімді түсіндім. Шынымен де бұл шын шығар. Ол менің көзіме шөп салмаған шығар. Иә, әрине. Жақсы, маған біреу хабарласып жатыр. Мен сіз шын қуаныштымын. Жақсы. Қазір чемодан жинап, онда обратно қайтуым керек. Ой, бұл жүріс-тұрысым шығын болып кетті ғой. Алло, Тима, тез үй жаққа кел. Не үшін, неге келем? Анеля келе жатыр. Тоқтат, не дейсің, қайталаш? Анеля келе жатыр деймін. Қалай, ол ма ренжіп қалып еді ғой? Жоқ, мен барлығын түсіндіруге тырыстым. Ол көнді. Сен шын айтқаныңды білген секілді. Қазір барамын. Иә, дұрыстап киімді киіп тез кел. Жақсы. Так, екеуіне күшті, бір романтикалық ас дайындап бермеймін бе? Екеуі жеке отырсын, мен жағаласпай. Қалай болады екен? Тима? Анеля, келдің бе? Бұл не дайындалу? Мен жай ғана келем деген жоқпын ба? Сен ұзақ күттік қой енді. Айтпақшы мына гүл саған. Рахмет. Не болды? Маған әлі ренжулісің бе? Тима, мен сені сағынып кеттім. Мен де сені сағындым, Анеля. Өтініш бірімізге ренжімейікші. Жарайды. Келші, өзіңді бір құшақтайын. Кел. Мен сені қате түсінген шығармын. Мені кешірші. Жоқ, керісінше сен мені кешір. Енді болды, қыздарға жоламаймын. Жай ғана мен ол қызды болды түсіндірмей-ақ қой. Мен барлығын кешірдім. Ұмытайықшы. Жақсы, онда жүр. Кеттік, Крик. Саған ас дайындап қойған Мерей. Өзі қайда? Мерей өзі сендер оңаша қалдырам деді. Жақсы. Қайсыз? Мәссаған, Тима. Мынау маған ба? Әрине саған. Қалай? Романтикалық ас болып тұр ма? Әрине. Күшті. Енді бар ақша жеткен осы болды. Ренжімеш, айлық түспей жатыр еді өзім жұмыстан да. Жоқ, керісінше күшті. Свет өшіріп қойын, бір романтика болсын. Жақсы. Кел отыр, жайғас. Рахмет. Мәссаған, Тима. Қазір мені гүлді қойып келейін. Жақсы. Мәссаған. Ал, кеттік. Ас болсын.
Рахмет. Күшті. Осы жерде дәл осы сәтте Тима екеуміз бірімізге ант берейікші. Түсінбедім, қандай ант? Мен, яғни бір-бірімізді ешқашан тастамаймыз, мәңгі бірге боламыз деген ант. Әрине, мен баяғыда саған ант беріп болған жоқпын ба? Бір-бірімізді ешқашан тастамаймыз. Айтпақшы, неге тұрып кеттің? Ой, есім далада болып кеткен ғой, кешір. Қобалжысам тұрып кететін әдетім бар, мән берме. Әрине, бір-бірімізді ешқашан тастамаймыз. Мен сені, сен мені жақсы көресің. Және бір-бірімізге сенейік. Иә, мен сайынды сеніп жүретін боламын. Жақсы, осының құрметіне бір вальс басына берсек, биле жіберсек. Вальс? Мына түрмен бе? Оның үстіне киімімде бір көйлек емес. Ой, ешенітпеді, онсыз да әдемі болып тұрсың. Рахмет. Жақсы, онда кел берейік. Жақсы, қазір кеттік.